Мәскеу мен Санкт-Петербургте білім алушы қызылордалық жастардың ассоциациясы құрылды. Орда деп аталады. Бұл жаңалықпен облыстық жастар саясаты мәселелер басқармасының басшысы Еркебұлан Меңлібаев халықтық репортер айдарында бөліспекші. Ресейден жолданған бейне жазбаны бірге тамашалайық. Санкт-Петербургта Лордовосының әкімдігін жолдамасымен 452 студент білім алуда, олардың алғашқысы 2018 жылы өздерінің оқуларын аяқтап Қызылордаға оралатын болады. Қазіргі таңда Мәскеу қаласында Лордовосы әкімі Қырымбек Елеуұлы Көшербаевтың іссапары жалғасуда. Іссапары барысында осы 2018 жылы бітіруші түлектермен кездесуі жоспарланған, және де осы Мәскеу және Санкт-Петербургтағы жоғары техникалық университеттермен меморандумға қол қойылатын болады. Және де ең қуанышты жаңалығымыз осы қызылордалық студент жастардың Орда деген атаумен ассоциациясы құрылды. Бұл қауымдастықтың жұмысы алдағы уақытта осы студенттердің өздерінің мәдени өмірлері мен және де болашақта жұмысқа орналасу бағытында жұмыс жасайтын болады. Қызылорда телеарнасы үшін Мәскеу қаласынан.